Ұлыстың ұлы күнін Шығыс Қазақстанның көп ұлтты халқы да бір шаңырақ астында топтасып, көтеріңкі көңіл күймен қарсы алуға дайындалып жатыр. Көктемнің шуақты мерекесіне арналған түрлі шаралар бұл өңірде осыдан 4-5 күн бұрын басталған. Әрбір аудан мен қалада мерекелік концерттер және түрлі спорттық шаралар ұйымдастырылуда. Ал бүгін Шығыстың бас шаһары Өскеменде жаңа медициналық орталық ашылып жатыр. Қазір бізбен байланыста осы өңірдегі тілшіміз Берік Көшербаев. Берік, қайырлы күн. Қайырлы күн, Айзада. Шығыс жұрты Наурыз мерекесін жақсы көңіл күймен қарсы алуға дайындалып жатыр. Бүгін міне Өскеменнің іргесіндегі Ахат Кулионов кентінде жаңа медициналық орталықтың салтанатты түрде ашылуы өтті. Қазір менің қасымда осы орталықтың директоры Ғафур Нұрасыл тұр. Ғафур Болатбекұлы, орталықтың ашылуы құтты болсын. Осындай инвестициялық жобаны жүзеге асыру үшін қандай көмек көрдіңіздер мемлекет тарапынан, және де мұнда қандай дәрігерлер жұмыс істейтінін айтып берсеңіз? Енді үкіметіміздің, мемлекетіміздің салиқалы саясатының арқасында даму фонды арқылы 20 миллион несиені 7%-пен алып отырмыз. Енді бұл ақшаға жоғары заманауи құрал жабдықтар алдық. Бұл құрал жабдықтармен жоғары санатты 15 дәрігер жұмыс істейді. Енді осы наурыз айында осындай мед орталығымызды ашып отырғанымызға өте қуаныштымыз. Елімізге амандық, жұртымызға тыныштық. Рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Жалпы бүгін Өскеменде осы орталықтан бөлек қазір түстен кейін тағы бір медициналық мекеме, нақты айтқанда жаңа дәріхана ашылады деп жоспарлануда. Осындай әлеуметтік маңызы бар нысандар облысымыздың көптеген аудан мен қалаларында ашылып жатыр, және Наурыз мерекесіне арналған барлық жерде мерекелік шаралар ұйымдастырылуда. Ал ұлыстың ұлы күніне арналған ең үлкен мерекелік шара дәстүр бойынша ертең Өскеменнің орталық алаңында өтеді. Әзірге менде бар ақпарат осы. Айзада. Рахмет, Өскеменнен тікелей байланысқа шыққан Берік Көшербаев.